Конституция бұл көпшілік азаматтарының мүдделерінде мемлекеттік және қоғамдық өмірінің басты бастауларын бекітіп, мемлекеттің барлық бүкіл құқықтық жүйесін өзегі болып табылатын нормативтік акт. Қазақстан Республикасының конституциясы даму кезеңіне тоқталып өтетін болсақ, екі кезеңге бөліп қарастыруға болады. Ол тәуелсіздігімізді алғанға дейін, тәуелсіздігімізді алғаннан кейінгі конституция. Алдағы келе жатқан бүкіл қазақстандықтарды, соның ішінде Қызылорда халқын 30 тамыз конституция күнімен құттықтай отырып, бейбіт, мықты денсаулық, бейбіт тұрмыс, тұрақтылық тілеймін.